Қаратал өзенінің тарамдап жатқан тұсын бір арнаға түсіру керек. Әйтпесе, шабындық пен жайылымның бір бөлігін су басып қалады. Алматы облысындағы Тастөбе ауылының азаматтары осылай деп дабыл қағып отыр. Тұрғындардың пікірін тілшіміз Шыңғыс Қалиден тыңдап қайтты. Қаратал өзені жыл сайын арнасын өзгертіп келеді. Қазірдің өзінде оның бір тармағы мына Тастөбенің бөгетіне қарай жақындаған. Ауыл тұрғындары көктемде су деңгейі көтерілгенде тоспадан асып, ауыл маңындағы жайылымды су шайып кете ме деп қауіптенеді. Ауыл азаматтарының алаңдауына негіз бар. Өйткені бөгеттің төменгі бөлігін су алып кеткен. Сондықтан өзен жайыла ағып, 800-ден аса адам тұратын елді мекенге қарай жақындай түсіпті. Алдыңғы жылы арта манарақта болған. Былтыр мында келді. Енді биыл сол тағы да қорқып отырмыз ғой. Мына су май айында көтерілгенде бүткіл жайылымымызды алып кетеді. Сосын кейін жаңағы шаруа қожалықтарының бәрін түгел су алып майдың аяғына дейін ол енді жатқаннан кейін уже майдың аяғына шабуға келмейді. Июнь айына дейін жаңағы балшық батпақ болып жатады да шөп шауып қалуымыздан қиын болады халыққа. Аталған мәселеге қатысты әкімдік өкілдері жоба жасап жатқанын мәлімдеді. Шпоры дейді, сол шпорыларды қойғаннан кейін осы өзеннің арнасын түзелейін деп тұрмыз. Сондай ақ қазір мынау төменгі жағымыз бар тағы да, төменгі жақта да 400 метрге жуықтай өзеннің табанын тереңдетейін деп тұрмыз. Аталған жұмыстарға 7 миллион қарастырылайын деп тұр. Құжаттамаларын бәрін қазір дайындап отырмыз. Қаншама куб шығарылады, бұйыртса осы биылғы жұмыстар біз осы көктемде бастасақ па деген жоспарымыз бар. Жағалауды бекіту жұмыстарын өзен тасымай тұрып істеу керек. Әйтпесе жақын маңдағы шабындық пен жайылым жылдағыдай су астында қалады. Қаратал ауданы Тастөбе ауылы маңайында су көтерілу уақытында 160 гектардай жерді және жайылым жерлері су басуы мүмкін. Комиссия құрылып, жергілікті атқарушы органдар сол жаққа шығып, қарастырып, документтер дайындалып жатыр. Ол жерде жұмыстар өткізілуі тиіс. Облыста осындай 42 қауіпті аймақ бар екені анықталған. Оның барлығын жіті бақылауға алдық дейді төтенше жағдай департаментінің өкілдері. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан.